Сәлем, достар! Достар, біздің үйде Айшат, қарасаңдаршы, тұрсын. Мә, не болғанын түсінбей жатырмыз че-то. Мә, Айшатқа не болған екен? Аймара, біз зерттеп жатырмыз қазір Айшатты, не болғанын түсінбей. Мә, саған. Айшат? Айшат. Ей, Айшат, ұйықтап қалған ба мына қыз? Аймара, оятшы Айшатты. Айшат деші. Айшат? Айшат. Мә, саған ұйықтап қалған ба, түсінбей жатырық. Не қойып жатыр? Айшөн? Айшөн. Ей, Айшат. Ой, Айшатты таппай жатырмыз біз че-то. Айшат, ұйықтап қалған ба? Айшөн. Ойбай, достар, қолында мынандай екі сызық бар екен. Баспа, баспа, баспа. Қазір көріп алайық, не екен. Мә, не екен бұл өзі? Мә, саған. Басып көрейікші. Мә, красный ды басып көрейікші. Кәні. Тыңк. Бастым. Ей. Қимылдамайды. Қоя тұр, тағы бір басайық. Тағы бір бастық, достар, міне. Тыңк. Ей, оны баспа. Қайсысын басамыз өзі? Ойбай, қызылды бассам қозғалмайды. Жасыл басып көрші, тыңк. Сәлем. Өлә! Аймара! Айшат! Сәлем деді бізге. Сәлем де, Аймара. Сәлем. Айшат аға айтсай, сәлем деп. Сәлем. Айшат, саған не болған? Ұйықтап қалғансың ба? Енді Робот. Уайба, көзің не болып кеткен, Айшат? Екі көзің екі түрлі. Бір көзім темір. Неге? Неге? Ай, Айшат? Не қылды, қайта ұйықтап қалдың? Аймара, сен бас жердің ау деймін. Қой тұр, оны баспа. Тыңк. Айшат, болды, баспа, баспа, баспа. Ау. Аймараға сәлем деші. Сәлем. Мә, Аймара, Айшат роботқа айналып кетіпті. Ойбу, сен мына жаққа отыршы, Аймара, кел. Мә, бұл да отырмайды ғой ше енді. Аймара, мына жаққа отыршы, кел. Айшатты зерттейік енді, иә? Айшатты зерттейміз ба? Иә, Айшатты зерттейік, иә? Отыр, отыр, осы арада отыра ғой. Мә, Айшат, енді сен не істейсің? Адамсың ба или роботсың ба? Айшатпын. А? Айшат, Айшат роботсың ба сен? Ойла. Достар, күшті қылып киініп алыпты, шашы әдемі екен. Бірақ екі көзі екі түрлі, қарасаңдаршы. Бір көзім темір. Бір көзім темір дейді, мә. Достар, сендердің де үйлеріңде осындай робот бар ма, жоқ па? Енді, Айшат, сен не істей аласың? Мен қолымнан келетін тәттілер бар. Тәттілер? Кәні тәттілер? Өлә, тәтті ма? Тәтті бар ма сенде енді? Я, естіген ма? Өлә, бізге тәтті керек емес. Аймараның өзі тамағы бітіп, ауырып жүр. Басқа не істей аласың? Пол жуа алам, билей алам. Пол жуа алам, билей алам дейсің ба? Мә, билеп көрші, ал көрейік. Кәні. Мә, Мама, кеш. мә саған. Достар, мына робот билей алады екен. Сіздерге ұнады ма мына робот? Мә, бізге ұнап жатыр. Басқа не істей аласың? Аймараны көтере аласың ба? Я. Аймара, Аймара, кел. Айшатқа көтерткіземіз, Айшат роботқа. Кел. Сені көтер деп айтайықшы. Кел. Мә, кән көтерейін деп жатыр Айшат. Мә, айналшы та көтеріп. Аймара, ұнады ма саған? Аймара, қашты ғой. Сенен қорқып кетер. Аймара, Айшат робот ұнады ма саған? Ұнады ма? Ойбай, баспа. Баспа, баспа. Өлә, тағы зарядкасы бітіп қалып жүр қазір. Сен батарейкамен істедің ба бұл өзі? Я. Ана сосын Зарядкамен өліп қалсам, тығасыздар. Мәссаған, достар, мынау зарядкамен істейді екен. Егер өліп қалса, зарядкасын тығып қойса, қайтадан заряд алады екен. Мынаны көріп тұрсыздар ма? Сонда мен жаңағы жасылды бастым, қосылды, қызылды бастым. Кәні, басып көрейікші та қызылды. Чик. Шим. Мә, Аймара, Айшат ұйықтап қалды. Айшат робот ұйықтап қалды. Атау. Атау. Робот де. Айшат де. Атау. Басшы да. Кәні, басшы. Мынаны басшы. Кәні, басшы. Ұйықтап қалды, достар, Айшат. Бас. Ән, қызылды басшы. Қой, жасылды бас. Мына жасылды бас. Жасылды бас. Кән, тағы дұрыстап бас. Сәлем. Әні, қосылды, сәлем деді. Ура! Басқа не істей аласың, Айшат робот? Все, все. Мен тамақ пісіре аламын, кір жуа аламын. Мәссаған, мына Айшат Аймараны жабысып жатсын, қарасаңдаршы. Айшатты. Аймара, ол Айшат емес қой, ол робот қой. Қазір сені көтеріп алып, ұшырып жібереді ол, білесің ба, лақтырып. Оған бәрібір болып жүр ғой, ойнап жүр ғой, құтырып. Мә, достар, мына роботты көріп тұрсыңдар ма? Сендерге де осындай робот керек па? Күшті екен мына робот, күшті билейді екен. Тақпақ білесің ба, робот? Иә. Қандай тақпақ білесің? Мен екі тақпағым бар. Қандай тақпақ? Баршаны бауырып алатын, көңіліңді табатын. Қызыңыз келді мінекей, әсем әнге салатын. Сәлем бердім баршаға, жиналған ағайын. Ерлан қызы Айшат мен боламын. Мәссаған, достар, мына робот өзін таныстырып жатыр ғой. Мә, күшті ғой, иә? Мен тағы тақпағым бар. Қандай тақпақ білесің тағы? 16 желтоқсан ел мерейі тасыған, қазақ тілі, қалың жұрт бәрі кешті басынан. Мәссаған, күшті ғой, мә, супер. Ал, тамаша, мына робот күшті екен. Аймара, Аймара, Айшат роботпен бірге билейсің ба? Бізе. Айшат, Аймараға би үйрете аласың ба? Иә. Ал, үйретші, Аймара, биле Айшатқа қарап. Аймара, қара. Биле. Оған бәрібір болып жүр ғой. Мә, мына биің күшті екен, иә? Тағы қандай заманауи би білесің? Достар, мен жаңа сыртқа шығып кеттім да. И сосын қайтадан келсем, қарасаңдаршы. Мәссаған. Достар, Айшат, Аймара мен Айшат робот Аймара мен ана қоянды отырғызып қойып ұрысып жатыр. Мәссаған, Аймара, Айшат робот ұрысып жатыр ма саған? Мәссаған. Айшат, Айшат. Өлә, достар, мынау не болып кеткен түрі? Мәссаған. Мына қорқынышты робот болып кетейін деп тұр ғой, иә? Аймара, Айшатты шығарып тастаймыз ба далаға? Апарып тастайық далаға, иә? Иә? Керек адам өзі алып кете салсын, мынаны қарасай, қарап отырсын маған. Мә, достар, қарасаңдар, қорқынышты ғой түнде, иә? Мә, түнде біз қуса ше тағы, зомби робот болып кетсе, не істейміз? Оданша шығарып тастай салайық. Достар, мен қазір Айшат роботты шығарып тастаймын. Көрдіңдер ма, ана Аймара мен Айшатты отырғызып қойып, Айшат пен нені, Аймараны, аюды отырғызып қойып ұрып жатыр. Мәссаған. Ей, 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 өлә, достар, мынаны не істейміз? Өшіріп тастау керек. Өлә, достар, мына қызылды бастым, өшті. Ух, құтылдық ау әйтеуір. Қаш енді сен мына жаққа қарай, Аймара, қосылып кетпей тұрғанда. Кетіп қал, тұр. Қаш, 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 мына жаққа қашып кет, тұр. Қаш. Достар, енді мына робот ұйықтап қалды, Аймара, Айшат робот. Енді бұны көтеріп далаға алып шығып, тұрғызып қою керек ана воротаның сыртына. Сосын өзі керек адамдар алып кетеді. Мәссаған. Қой, құтылайық, болмасам түнде ұйықтап жатқан кезде тағы басымыздан ұрып, зомби ма, маньяк па болып кетсе, құрсын. Ал, достар, мен қазір бұны шығарып тастаймын енді. Достар, міне, Айшат роботты мына көшенің ортасына тастап кеттім, короче. Керек адам өздері алып кетер. Мәссаған. Болмайды әйтпесе мынау. Үйде қабағын түйіп не істеп жатыр. Достар, короче, мен сендерге үйретіп кетейін. Мына жасылды бассаңдар қосылады, қызылды бассаңдар өшеді. Міне, Айшат робот өстіп тұр енді, мен тастап кеттім. Қойып кеттім мен, үйге кеттім. Суық, кіріп кетейін.